Бәріне сәлем, құрметті достар, сіздермен бірге денсаулық үшін каналы. Бүгін күшті рецепт дайындап қойдым сіздерге. Лавр жапырағынан дайындалады. Лавр жапырағының және емдік қасиетін айтатын боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Жалғастырмас бұрын каналыма тіркеліп алыңыздар, лайк басып және достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Ол каналдың дамуына өте маңызды. Бізге лавровый лист керек. Лавровый листтің 10 грамдық болады, 20 грамдығы болады. 20 грамдығынан алдым, 5 грамын алдым соның. 5 грамын бір дайындауға алдым. Және 300 мл су. 300 мл су болды, осы екеу керек. Міне лавр жапырағын кастрөлге салдым. Енді осының үстіне су құямыз. Осының үстіне 300 мл су құйдық. Осыны қайнатамыз. 5 минут қайнатасыз. 5 минут. Қақпағын жаппайсыз, қақпағын жаппай қайнатасыз кастрөлдің. Міне біздің лавровый лист қайнап жатыр. Лавровый лист қайнап жатыр, иісі шығып жатыр, керемет иісі шығады қайнап жатқан кезде. Міне қайнап болғасын бетін жабамыз. Лавровый листтің бетін жауып, орамалмен жауып тастаймыз. Енді осыдан түнде жасадым, ертең таңертең ашамыз. Достар, кешегі лавровый листті аштым. Қазір жапырағын алып тастаймыз. Қазір құямыз. Осы дайындаған қоспаны 12 сағат бойы ұрттап азыздан ішесіз. Бәрін бірден ішуге болмайды. Лавр жапырағының пайдасы: невроз, неврологиялық ауруларға, ашушаңдық, ұйқы тыныш болмауы, вирустық инфекцияның алдын алуына жақсы. Тері ауруларына теріні сүртуге болады. Дайындалған қоспамен теріні сүртуге болады. Ауырғанды басатын қасиеті бар. Құрамында камфор майы бар. Қант диабеті болғанда бастапқы кезде көмектеседі. Дәрігермен кеңесіп ішу керек. Мочегонный әсері бар, яғни кіші дәретке жиі барғызып, ағзаны тазалайды. Арықтауға көмектеседі. Буын ауруларына ем. Құрамында лавр жапырағының эфир майлары бар. Және қыздыру әсері бар екен. Компресс басып емдеуге болады. Жүрек қан тамырларына да пайдасы бар, бірақ байқап ішу керек. Давление көтереді және жүректің соғысын жиілетеді. Кандидозға көмегі бар екен. Грибковый инфекция кезінде де ішуге болады. Грибокты жойып, кандидозды емдейді екен. Безеуді, бастағы перх, қайызғақты кетіреді екен. Терінің жанаруына көмектеседі. Қолдануға болмайтын жағдайлар: аяқ ауыр және емізу кезінде, және ағзасы көтере алмайтын адамдарға, қуық ауруы асқынып жүрген адамдарға, диабеті ауыр түр болса болмайды. Қан тамырлары жоғары, давлениесі жоғары адамдарға ішуге болмайды. Ішер алдында міндетті түрде дәрігермен кеңесіп алыңыз. Достар, видео ұнаса, лайықты болса лайк басып кетіңіздер және достарыңызбен бөлісіңіздер. Олар да лавр жапырағының қасиетін, емін біліп жүрсін. Келесі видеода кездескенше сіздермен бірге болған денсаулық үшін каналы. Сау болыңыздар.